Барлықтарыңызға қайырлы күн. Бүгін біз сіздермен бірге осындай оңай печенье дайындаймыз. Ол үшін ең бірінші ыдысымызға жұмыртқамыздың үстіне қантымызды салып, венчиктің көмегімен араластырамыз. Одан соң сұйық майды қосамыз және видеоға түспей қалған екен сүт қосып жақсылап араластырамыз. Және де осылай разрыхлителмен ұнымызды қасықпен салып отырып, венчиктің көмегімен басында араластырып, одан кейін қолымызбен жұмсақ қамыр илейміз. Біздің қамырымыз осындай жұмсақ болуы қажет. Оны илеп болған соң осылай қалыңдығын видеодағыдай етіп, боқтаудың көмегімен жайып шығамыз. Сосын өзіңізге ұнайтын кез келген формамен осылай печеньелерімізді кесіп шығамыз. Менде осындай жүрек формасы. Одан кейін 180 градуста 15 минуттай пісіріп аламыз. Печеньелеріміз осындай жұқа болғандықтан тез пісіп кетуі мүмкін, сондықтан күйіп кетпеуін қадағалаңыздар. Одан кейін осылай біз шоколад пен сары майды бір бөлек ыдысқа ертіп алып, біздің піскен печеньелерімізді осылай өз қалауыңызша әрлеп шығамыз. Сонымен біздің печеньелеріміз дайын. Егер рецепт ұнаған болса, міндетті түрде каналға тіркеліп, өз пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Ас болсын.